Қадірменді даналы оқырмандарым, егер де менің жұмысым ұнаса, бес досыңызға осы видеоны жіберіңіз және соңына дейін тыңдаңыз. Менің жұмысым даналы адамдардың даналы сөздерін қазақ тілінде сізге аудио түрінде оқып беру. Ғашықтық сезім адамзат ғұмырын жалғайтын нәр. Ол сезім тек ер мен әйелдің арасында болады деп түсіну қателік. Балаға, анаға, әке мен бауырға, дос пен жарға, туған жер, ата мекенге, өнерге деген өлмей ажырамайтын қимастық. Осының бәрі сайып келгенде ғашықтық. Қарға да қанат қомдап қарқылдайды, несі артық менен осы сұңқардың деп. Күнді де бұлт қамайды мылқау бұл деп, жерде де асылдарды құртар күн деп, көп жабы көлденең деп көсілген мен қадырын серіктестің тұлпар білмек. Жалпылдап арттан ерген мен аттының бәрі қол емес. Ақымақ қара қарғаны түлкіге баулып салғалы, қыран деп баптау күлкілі, өлім тігін көксеп құлқыны, қарқылдап қояр бір күні. Басшысыз үйде бала азар, тәртіп жоқ жерде жан азар. Хан мыйсызда бәр азар, ірлік кетіп жігіттен, күн кешер бекер үмітпен. Сұңқарды сұңқар деу керек, тұлпарды тұлпар деу керек. Өмір ылғи жұпарлы жеміс гүл ме? Ой жырасы болады тегістің де. Адам мөлдір қалпыңда қалу деген, оңа емес құбылған жерсінде. Өмірге ендің ендеше жүгенделдің, мен де талай бұлқындым, жігерлендім. Бірақ әркез тағдырың шешіледі, қолы менен кездейсоқ біреулердің. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге болама ойлаңдаршы, өлмей тұғын артында сөз қалдырған. Мені әлі де біреулер сынар алдар, сын тағуға шебер ғой бұл адамдар. Аласармай кетуі мүмкін бірақ, менше күліп, дәл менше шылағандар.